Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бизнес бастау жобасы өз нәтижесін беруде. Мәселен, Зюленов ауданы бойынша кәсіпкерлік негіздеріне оқыған 118 адамның 44-і өз ісін бастаған. Тағы 10 шақты жанның бизнес жоспары қазір қаралу үстінде. Бүгін арна тілшілері Достық ауылында болып, бағдарлама бойынша қолдау тапқан тұрғындармен кездесті. Мына шағын бордақылау кешені жақын күндері іске қосылады. Жас кәсіпкер Нұрхан Бекенов нысанның құрылысына 2 миллион теңге жұмсағанын айтады. Бірақ кеткен ақша өзін өзі ақтап отыр. Мұнда малды қысы жазы күтіп ұстау үшін барлық жағдай жасалған. Жемді ұнтақтайтын құрылғы орнатылып, сумен қамтайтын құдық қазылған. Тіпті өрт қауіпсіздігі де ескерілген. Қазір кәсіпкер мемлекет берген несиеге 20 бас ірі қара сатып алған. Мен енді мына бастау бизнес бағдарламасын оқып, 4 миллиондай ақша алып, осы өз кәсібімді бастауға дайындалып жатқан жайым бар. Осы болашақта малды бордақылау ісімен айналысып, халыққа ет таратып, осындай шаруашылықтармен айналысайын деп жүрмін. Үкіметтен алған ақшамды бана мал басын алып, енді бір жем шөбін дайындап, соған осы бір-екі айда әкелуім керек осында. Осы қыстай аткормен айналысуым керек. Ауыл тұрғыны Сабырғали Сейсеновтің өз ісін бастауына да бағдарламаның көмегі зор болды. Бір айлық курстан өтісімен көптен арманда жүрген кәсібін қолға алды. Ол күнбағыс майын шығаратын шағын өндіріс ашпақ. Осыған орай ауыл шетінен жер алып, цехтың құрылысын бастап кетті. Август айында фундамент құйғанбыз. Осы қазір сентябрьге шейін кладка салдық. Сентябрьге шейін кладкасын салдық. Онда сентябрьдің аяғына шейін төбесін жауып бітіремін деп ойлап тұрмын. Октябрьдің аяғына шейін жаңағы іске қосылып май шығылады деп жоспар бар. Бір жағына қойма, бір жағы ар жағына машинамен келеді. Специально КамАЗға ана биік ворота неде салып қойдым. Мына жағына оборудованиелар тұрады. Бұған қоса іскержан бизнес жоспарын сәтті қорғап, мемлекеттің 3 миллион 400 мың теңге көлеміндегі жеңілдетілген несиесіне ие болды. Бұл қаржыға өндіріске қажет құрал жабдық сатып алынды. Сағатына 160 литр сұйық май өндіріледі. Сағатына. Оны қайда жібересіз майды? Оны майды осы қалаға, райондарға. Оған шейін мына шемекіні Россиядан алып тұрдым. Не калиброн, үйден калибровать етіп, қалған шемекіні Россияға барып, майға өткізіп, сосын майда келіп мында сатып тұрмын ғой. Ол тоже жол, тасымал, сосын анда жұмысына төлеймін. Сосын ана жымиығын нелерін Россия алып қалады, маған бермейді. Сол есептен осынан салсақ, осынан өзіме бәрі осында түседі ғой деген мақсатпен алып отырмын. Бастау бизнес жобасы ауданда сәуір айында қолға алынған болатын. Содан бері төрт топ бойынша 118 адам кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерді. 118 кісіден почти 47 кісі уже кредит алды. 5-10 кісідай қазір документтер жинаватыр, тағда алады. Сосын 10-11 кісі за счет собственных средств ашты. 5000-нан астам адам тұратын елді мекен тұрғындары бизнес бастамаларын іске асыруда өзге де мемлекеттік бағдарламалардың игілігін кеңінен пайдалануда. Осы аз қамтылған отбасыларға өрлеу бағдарламасы бойынша мінекей несиелер беріліп, алып жатыр олар қолдан, игеріп жатыр барлығын алған несиелерін. 4 кісі алып жатыр ол бойынша. Мына екеуі береке бағдарламасы бойынша, екеуі мына май шығару үшін жаппай кәсіпкерлікті алып жатыр. Осылайша бизнес бастау жобасы ауыл тұрғындарының белсенділігін артып, кәсіпкерліктің кең қанат жаюына себепші болып отыр. Рауан Дәлей, Ербол Мингалиев, Нұржан Ғимранов, Қазақстан, Орал.